Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, хабарда әдеттегідей баспанаға бағыт бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Бүгінгі бағдарламада сатып алу, сату келісім шартының артық шығынсыз рәсімдеу жолдарын айтып түсіндіреміз. Халықтан сауал бөлімінде тегін медициналық көмекті алу жолдарымен квота рәсімдеу жайлы ақпарат береміз. Осы орайда қандай да бір сұрақтарыңыз бен пікірлеріңіз болса, Инстаграм әлеуметтік желісіндегі баспанаға бағыт парақшасына хабарлама жіберіңіздер. Экранда көрсетілген WhatsApp нөмірімізге де сауал жолдасаңыздар болады. Сіздердің сауалдарыңыз бен өтініштеріңізді қабылдауға әзірміз. Арнайы мамандардан жауап алып, қажетті кеңестерден де аянып қалмаймыз. Хабарласу сізден, жауап беру бізден. Болашақта заң тұрғысынан қандай да бір мәселелер туындаса, сауатты жасалған мәміле сіздің ең басты қорғанышыңыз болалады. Тіпті мәселе ушығып сотқа дейін жетсе, сатып алу сату шартында көрсетілген тармақтарға сүйенуге болады. Сатушы мен сатып алушы арасындағы мәмілені не нотариус маманы, не болмаса екі тарап өздері жасай алады. Бірінші жағдайда мәмілені орындау үшін жауапкершілікті әдетте нотариус өз мойнына алса, екінші жағдайда шартты дұрыс жасау тараптарының өздеріне жүктеледі. Бүгінгі таңда азаматтар нотариусқа жүгінеді. Сонымен қатар келісім шартты риэлтор немесе заңгердің көмегімен жасауға да болады. Сатып алу сату келісім шартында міндетті түрде сатушы мен сатып алушы туралы толық ақпарат жазылуы тиіс. Егер мәмілеге бірнеше адам қатысса, онда келісім шартта барлығы көрсетілуі керек. Онда әр қатысушының тегі, аты және әкесінің аты толық жазылуы қажет. Сондай-ақ келісім шартта қатысушылардың тіркеу мекенжайы, азаматтығы және басын куәландыратын құжатта көрсетілуі тиіс. Ал егер сатып алушы немесе сатушы некеде тұрса, шартта жұбайында атап өту керек. Бұл деректер келісім шарттың бірінші тармағында көрсетіледі. Одан бөлек сатып алу сату келісім шартында пәтердің үйдің толық мекенжайы, үйдің түрі, яғни көп қабатты тұрғын үй ме немесе жер үй ме, сол жайлы да ақпарат жазылуы тиіс. Сондай-ақ ондағы бөлме саны, пәтердің жалпы ауданы мен кадастрлық нөмірі де көрсетілуі қажет. Үй сатып алмақсыз немесе өз үйіңізді сатуға шешім қабылдадыңыз, екі жақты келісім болды. Тек енді оны заңды түрде растау керек. Әрине нотариус маманына барасыз, бірақ біз дәл осы кезеңде көп уақыт жоғалтып алуымыз мүмкін. Өйткені қандай құжаттардың қажет екенін біле бермейміз. Сондықтан қазір нотариустың ақыл кеңесін тыңдаңыздар. Кезек бізде сюжетте. Жылжымайтын мүліктің толыққанды иесі атану үшін заңды түрде өз атыңызға рәсімдеу міндетті. Кезгелген пәтерді алу немесе сату үшін екі тарап нотариус алдында келісімшартқа қол қояды. Ол үшін қандай құжаттар қажет? Пәтердің немесе үйдің құжаты керек. Қайта жобалап өзгерістер болған болса, жаңағы акт ввода в эксплуатацию деп айтамыз, сол құжат керек. Некеде болса неке куәлігі, ерлі зайыптылардың екінші жұбайының келісімі керек болады. Сол келісімді біз нотариалдық түрде куәландырамыз. Және келісім шарттың өзі. Дегенмен келісім шартқа отыруды азаматтардың өзі қиындатып алатын сәттерде жиі кездеседі. Құжаттағы мағлұматтар келісе бермейді. Біздің шығарып алған справкамен салыстырған кезде. Сондықтан біз айтамыз, алдын ала келіп, құжаттарды нотариустан тексеріп алыңыз. Егер бәрі дұрыс болған кезде келісім шартқа келіңіздер деп. Айта кету керек, жалған құжат жасап алатындар да бар. Бұл құжатты рәсімдеуді қиындататыны сөзсіз. Дегенмен нотариустың жұмыстары электронды нұсқаға ауысқалы бері алаяқтардың айласы іске аспай жүр. Жылжымайтын мүлікті сату, сатып алу кезінде арнайы мамандардың қызметіне жүгіну көп келеңсіздіктің алдын алады. Әрі нотариалда бекітілген құжат кез келген мүліктің өзіңізге тиесілі екенін заң алдында растайды. Міне нотариус маманы жіктеп тұрып айтты. Ескере жүріңіздер, алу сату келісім шарты екі тарап нотариустың көмегінсіз рәсімдеген кезде тағы нені ескерген жөн? Бұл туралы біз телефон арқылы қосылып отырған қонағымыз заңгер Халида Нөшірбаева айтып бермек. Халида ханым, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Келісім шартты екі тарап, яғни қолдан өздері жазатын болса, нені ескеру керек? Екі тарап қолдан жазғанменен олардың шарттары тіркеуші органда тіркеушілер арқылы рәсімделу керек. Яғни халыққа қызмет көрсету орталықтарында егер нотариуспен куәландырмаса. Сондықтан бұл жерде айтып кеткен жөн, шарт жасасудың, жылжымайтын мүлікті сатып алу сату шартын жасасудың екі жолы бар. Біреуі халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы, екіншісі нотариус арқылы.
оны айтып жатырмын. Яғни халқы қызмет көрсету арқылы сіз шартты жасайтын болсаңыз, ол жерде де төлейтін төлемақылары бар жасаған шарт үшін. Ал нотариуста жасасаңыз, бұл шарттың кішкене құқықтық тұрғыдан күші үстем болады. Өйткені нотариус егер белгілі бір нәрселерді заңға қайшы немесе дұрыс жасамаса, онда ол өзі толық мүліктік жауапкершілігі болады. Ал нотариус оның лицензиясы бар мемлекеттік берген, және сол лицензияның негізінде әрекет етеді. Егер ол ертең заң бұзушылық жасап дұрыс жасамаса, онда ол лицензиясынан айырылады, және ол мүліктік жауапкершілік өзіне жүктейді. Енді біз мына жерден нотариуспен бекітілген келісім шарт, сату шарты, бұл жерде көп жағдайда ақылы қызмет қой енді. Ол жерде бағасы да қымбатырақ, 10 айлық есептік көрсеткіштен асатынын өзіңіз де жақсы білесіз, иә? Ал халыққа қызмет көрсетуде бар жоғы 1500 теңге төлейді. Біз енді баспанаға бағыт болғандықтан, біз өзіміздің көріп отыратын тұрақты көрермендерімізге дұрыс бағыт бағдарымызды бергіміз келеді. Яғни сол келісім шартты екі тарап қалауымен өздері жасасқан кезде нені білу керек, нені ескеру керек деп біз бұны сіздерден сұрап отырмыз. Егер мемлекеттік бағдарламамен банктің несиелері арқатын жаңағы үйлерді сатып алатын болса, онда бізде төмендетілген баға көрсетілген нотариустарда 12 мың көлемде шарттың құны солай болып табылады. Қанша көлемде дейсіз? 12 мыңның көлемінде, 11168. 4 айлық есептік көрсеткіштің көлемі, иә, яғни 2 айлық есептік көрсеткіш ол әрине ипотекаға алынған болса, ол жерде тұрғын үй займы, яғни жилищный займ деген сөзі міндетті түрде болу керек. Егер болмаса, сіздер 10 айлық есептік көрсеткіш төлейсіздер, құрметті көрермендер, ескертіп өтейін. Ал енді бұл процестердің барлығы қанша уақыт алады, соны да көрермендерімізге айтып өтсек. Егер нотариустағы куәландыратын уақытты айтатын болса, онда нотариуспен шарт жасаған соң нотариус дереу электрондық базаға жасалған шартты жібереді. Және тіркеген үшін сатып алушы тіркеген үшін халыққа қызмет көрсету орталығының шотына ақшасын төлейді. Содан кейін келесі күні бір күннің ішінде ол тіркеледі. Жұмыс күнінің аяғына шейін ол тіркелуге тиісті. Халида ханым, сосын бізде көптеген көрермендердің бойында мынандай бір қорқыныш бар. Үйді рәсімдеген кезде нотариустар артық ақша алып жібереді, болмаса артық баға қосып жібереді деп жатады. Енді осы баға мөлшерін айлық есептік көрсеткішпен нақты белгіленетін де сіз айтып өтіңізші. Нақты алатын болсақ, әр мемлекет органның талабы бойынша, яғни Әділет министрлігінің бұйрығы бар, әр нотариустың кеңсесінде тарифтар айлық есептік көрсеткішпен емес, сол ақшаға айналдырып, нақты сомалары көрсетіп, тарифтар ілініп, жаңағы тұтынушыларға көрінетін жерде ілініп тұруға міндетті. Және де жылдың басында нотариаттық палата бізге сол ақшаға аударылған тарифті жібереді, біз оны сол тақтаға іліп тұтынушыларға көрінетіндей ұстаймыз. Яғни барлығы айлық есептік көрсеткішпен есептеледі, ол барлық келушілерге көрсетіледі, сондықтан көрермендер мынандай қате пікір болмау керек, нотариус артық ақша қосып жіберді деген. Халида ханым, міне көрерменімізден соңғы сұрақ көрерменімізден болсын. Үй сатып алар кезде дейді, мынау келісім қағазын жоғалтып алдым дейді. Ол құжат қаншалықты маңызды дейді. Үйдің құжатын жоғалтып алды. Купля-продажа, сол сатып алу келісім шартын жоғалтып, жалпы құжат жоғалтып алса не істейді? Ондай жағдайлар әрине болып тұрады. Бұл жерде меншік иесі тіркеуші органға, жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына барып, сол құжаттың дубликатын сұрау керек. Сол дубликатты беру үшін, алу үшін ол өтінішін жазып, соның кейін дубликатты алып, ол тіркелген түрде дубликат қолына тиеді. Соның кейін сол дубликат бойынша оны сатуға болады. Халида ханым, уақытыңызды бөліп, көрермен сұрақтарына жауап бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз, жұмысыңызға табыс тілейміз. Бізбен телефон арқылы сұхбат берген қонағымыз заңгер Халида Нәсірбаева. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызға келіп түскен бірнеше сауал бар екен.
Азар есімді көрерменіміз мемлекеттік тегін квотаны бірінші кезекте кімдер алады десе, Бағила есімді көрерменіміз тегін медициналық көмек алу үшін жылдың басында порталға кезекке қойып еді. Сол уақыттан бері әлі кезегім жылжымады. Қайда барып, кімге жолығу керек десе, Жарқын 88 логиннен анама өткен жылы ота жасалды, бірақ әлі айықпады, екінші рет тегін ота жасата аламын ба деп сауал жолдапты. Елімізде медициналық көмектің екі түрі бар. Шұғыл және жоспарланған. Шұғыл медициналық көмек кезінде ешқандай да кезек болмайды. Қымбат тұратын медициналық қызметтерді ең алдымен балалар, кейін жүкті әйелдер, алтын алқамен, күміс алқамен марапатталған көп балалы аналар, бірінші, екінші, үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандар, жасы бойынша зейнеттегі адамдар, Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен атаулы әлеуметтік көмек алушылар кезекпен алалады. Сондықтан кез келген медициналық ұйымда қымбат тұратын медициналық қызметке жолдама бірінші кезекте осы санаттағы науқастарға беріледі. Жоспарлы медициналық көмекке келер болсақ, ол емдеуге жатқызу бюросы порталы арқылы реттеледі. Көрсеткіштер болған жағдайда дәрігер ауруханаға жатқызу үшін жолдама береді, және емделушінің аты-жөні мен диагнозын ақпараттық жүйеге, яғни емдеуге жатқызу бюросы порталына енгізеді. Науқастың ауруының түріне сәйкес медициналық қызмет көрсетілетін медициналық ұйым анықталады. Одан кейін төсек орынның босауына, оның өткізу мүмкіндігіне қарай ауруханаға жатқызу күні белгіленеді. Егерде жергілікті жерде жоғары технологиялық медициналық қызметпен қамтамасыз ету мүмкіндігі болмаса, онда науқасты жоспарлы түрде ауруханаға жатқызу мәселесін республикалық деңгейдегі комиссия қарастырады. Ол үшін жеке куәлік көшірмесі 001-3E нысаны бойынша жолдама, науқастың диагнозын растайтын тест нәтижелері, зерттеу нәтижелері, клиникалық диагнозы көрсетілген амбулаториялық карта, жалпы қан талдауы, флюорография, бір ай бұрын жасалған электрокардиограмма нәтижесін ұсыну қажет. Комиссия оң шешім қабылдаса, сізді порталға тіркеп, талон береді, содан кейін өз кезегіңізді күтесіз. Денсаулық саласындағы тегін квотаны тек елімізде емес, шетелде емделу үшін де алуға болады. Ол үшін медициналық қорытынды, негізгі және қосалқы аурулар мен диагностикалық зерттеулердің нәтижелері қажет. Сондай-ақ емдеу курсы көрсетілген ауру тарихынан үзінді мен қаланың немесе облыстың денсаулық сақтау басқармасының бейінді мамандарының қорытындысы талап етіледі. Бұл құжаттардан бөлек жергілікті денсаулық сақтау басқармасының қаланың облыстың өтініші де болуы тиіс. Шетелде ем алу ең алдымен жүкті әйелдер мен балаларға, ағзаларға немесе тіндерге кезегі келген азаматтарға, туыстық донор болған жағдайда ағзаларды, тіндерді ауыстырудың қажет ететін пациенттерге, жұмыс барысында ауыр жарақат алған полицейлер мен әскери қызметкерлерге мүмкіндік беріледі. Тегін медициналық көмек жайлы толық ақпаратты студиямызға арнайы келген қонақ, әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры медициналық көмектің сапасын бақылау департаментінің директоры Ләззат Шомановадан сұрап білейік. Ләззат ханым, келіңіз студиямызға, қош келдіңіз. Енді бірден сауалымды қояйын. Көптеген көрермендеріміз осы квотаға жүгінгісі келіп жатады. Биыл елімізде қанша квота бөлінді, жалпы квоталар жыл сайын саны артып жатыр ма? Әлеуметтік медициналық сақтандыру көлемінде елімізде осы жүйе енгізіле бастағалы бері осы медициналық көмектің қолжетімділігі артты. Мысалы, өткен жылы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры бойынша 357 миллиард теңге жұмсалған. Енді осы жылы тегін медициналық көмек беру кепілдірілген көлемінде 1,1 миллиард теңге қарастырылса, жаңа мәмс жүйесінде 0,7 миллиард теңге қарастырылып тұр. Екі квота бойынша медициналық көмек көрсету деген сөздің өз мағынасы бірте-бірте солай жойылады. Өйткені ол бұрын ақша жетпеген көмекке осы жылдан жылға осы ақша көбеген сайын ол медициналық көмекке қолжетімділік арта береді. Әрине, жылдан жылға мынау айлығымыздан бөліп жарып төлейтін ақшамыз да көбейіп жатыр. Яғни медициналық сақтандыруға өткен жылдары біз 1% беретін болсақ, биылдан бастап 2%, оның алдағы уақытта осы беретін ақшамызды 5%-ке дейін көтеру жоспарда бар екен, көрермендерге де ескерткім келеді. Жалпы қымбат операциялар үшін квота қалай бөлінеді? Қымбат операциялар бойынша квота бөлінгенде ең бірінші ол медициналық маманның жолдамасы керек, олардың шешімі керек. Егер де осы
мәмс жүйесінде қарастырылған барлық медициналық көмек қажеттілігі бойынша беріледі. Оған шектеу жоқ. Мысалы, кейбірлер сұрап жатады, осы бір жылдың ішінде мен неше рет көмек алуға мүмкіншілігім бар. Ол санмен шектелмейді. Ал мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға, немесе көп балалы отбасыларға жекелеген кезек бар ма? Болса, қайда хабарласу керек? Жекелеген кезек мына жаңағы портал, порталға салған кезде оларға арнайы жүйе жоқ. Ләззат ханым, енді соңғы сұрағым болсын. Мысалға, науқас Семей қаласынан болды делік, ол арнайы мекемен таңдай ала ма? Қаланы, Алматыны, немесе Нұрсұлтан қаласын дегендей. Әлде тек қана өзінің жергілікті тұрақты тіркеуіне байланысты ем шарасын ала ма? Жоқ, әрине ол өзінің таңдаған медициналық ұйымды таңдай алады. Яғни таңдау өзі таңдау өңірде таңдай алады, күнде таңдай алады. Енді Ләззат ханым, бүгінгі берген құнды ақпараттарыңызға рахмет. Көрермендеріміз көкейінде жүрген сауалдарға тұшымды жауап алды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, бүгінге айтарымыз осы. Ертеңгі бағдарламамызда пәтерді қайта жоспарлау тәртібі мен мүлік және жер салығы туралы тақырыпты қозғаймыз. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.